Ерікті Екатерина Галотина және атанасыз қалған бес немересін жалғыз асырап жатқан Надежда Николы ажырамас достарға айналған. Надежда әжей өкіл қызын құшақтайды, құшақтаған сайын жылайды. Екатерина да қосыла жылайды. Бұл қуаныштың көз жастары. Осыдан 4 ай бұрын 33 жастағы қызын жер қойнына тапсырғалы бері Надежда Никола еш алмай жүр. Сұхбат беруден де бас тартты. Қызының артында қалған 5 бірдей баланы енді қалай жеткіземін деп қайғырған кейуананың алдынан қайрымды жандар шығыпты. Я познакомилась с бабулей, она находится на полном моем попечении. Надя жеймен 2 ай бұрын таныстым. Алғаш көргенде олардың ештеңесі де жоқ еді. Бес немересімен бір бөлмелі күзетші үйінде күнелтіп жатты. Қазір менің қамқорлығымда. Әжей жайлы әлеуметтік желіде пост жазып едім, көмектесемін деушілер көбейді. Бір ақтөбелік отбасына үй тұрғызып беріп жатыр, үйге су өткізуді де қолға алдық. Бүгін су құбырын өткізіп беру үшін жалданған экскаватор жұмысқа кірісті. Көшедегі желден су тартуға рұқсатты қалалық әкімдік алып берген. Еріктілер олардан да көмек сұраған. Ал үйдің іргетасы құйылып жатыр. Қыркүйектің бірінде балалар мектепке жаңа үйлерінен барады. Надежда Никола Мәртөк ауданының тумасы, жеті баланы дүниеге әкелген. Екеуі қайтыс болған, қалғандарының өз бала шағасы бар. Қолдарынан келгенше көмектесіп тұрады. Қалаға көшкенде әжей эскаэлеватор бір бау-бақша ұжымына күзетші болып жұмысқа тұрып, бір бөлмелі күзет үйіне орналасқан. 15 жылдан бері осы үйде жан бағып келеді. Ал қайырымды істің басы қасында жүрген Екатерина Галотинаның бастамасымен өзге қалалардағы еріктілерде қол ұшын соза бастады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.